Базалық металдарды дайын өнім түріне дейін өңдеуді тереңдету қолға алынбақ. Үкіметте өткен отандық кәсіпкерлер кеңесінің отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев осылай деді. Премьер-министр Әлихан Смайловтың басшылығымен өткен кеңестің 5-ші отырысы тау-кен металлургия кешенін дамыту мәселелеріне арналды. Үкімет басшысы саланың инвестициялық тартымдылығын арттыру үшін өнеркәсіп жаңа жылдан бастап 5 жылға пайдалы қазбаларды өндіру салығынан босатылғанын айтты. Қазір тау-кен металлургия кешенінің экономикадағы үлесі 8,5%. Былтыр құны 232 миллиард теңге болатын 19 инвестициялық жоба іске асқан. Өнім шығару көлемі 17%-ға өсіп 11 триллион теңгеден асты.